Мемлекет басшысы Непал президенті Бітхия Деви Бхандариге көңіл айту жеделхатын жолдады. Қасым Жомарт Тоқаев Пхара қаласының маңында жолаушылар ұшағының апатқа ұшырауы салдарынан көп деген адамның қаза тапқаны туралы қайғылы хабарды күйзеліспен қабылдады. Мемлекет басшысы жеделхатта Непал президентіне және қайтыс болғандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Ал Непалда ұшақ апатына қатысты қаралы күн жарияланды. Тақырыпты тілші тарқатады. Непалда ұшақ апатынан 68 адам қаза тауып, 4-і жоғалып кетті. Екі моторлы әуе машинасының қара жәшігі бірнеше сағат бұрын табылды. Жалпы алғанда оның бортында 72 адам болған. Трагедияға байланысты елде қаралы күн жарияланып отыр. Ети Airlines компаниясының Art-72 ұшағы Покхара қаласынан мемлекет астанасы Катмандуға барып, халықаралық әуежайға қонарды қылады. Апаттың себебі әлі белгісіз. Сенбі күні таңертең мұнда күн ашық болған. Біз қатты дүрсілді естідік және не болғанын көру үшін террасамызға жүгірдік. Көк түтін көтерілді. Әуе кемесінің апатқа ұшырағанын түсініп, оқиға орнына бардық. Дегенмен мен ол жерге тым жақындамадым. Ал досым тірі қалғандарды іздеу үшін аласа төбешіктен төмен түсіп, кем дегенде 35 адамның мәйітін алып шықты. Жан тәсілім еткендердің көбі непалдықтар, сонымен қатар Ресейдің 4 азаматы мен австралиялық, кореялық, ирландиялық, франциялық, аргентиналық жолаушылар да мерт болды. Қаза тапқандардың ішінде пилот Анджу Хативада да бар. Оның жұбайы 2006 жылы дәл осындай авиациялық апаттан опат болған. Іздеу құтқару операциясы бүгін қайта жалғасты. Оған жүздеген адам тартылып отыр. Қайғылы оқиға болды. Құтқару операцияларына барлық күштерді жұмылдырдық. Қазір тергеуде жүріп жатыр. Мен министрлер кабинетінің төтенше отырысын шақырдым. Әлемдегі 14 тау шыңының 8 орналасқан Непалда мұндай оқиғалар бірнеше рет болды. Жексенбідегі трагедия 1992 жылдан бергі ең үлкен ұшақ апаты. Осыдан 30 жылдан астам уақыт бұрын мұнда Пәкістан халықаралық әуе жолдарының аэробусы қыратқа соғылып 167 адам қаза тапқан еді. Арсен Ашбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.